Қарға мен түлкі спектакліне арналған маска жасап жатырмын. Түлкінің маскасы. Бұл жерде барлығын жай ғана матадан ойып жасап жатырмын. Бірінші масканың өзін көздің айналасына өлшеп, жақсылап ойып аламыз да, оның шеттерін әсемдеп безендіре бастаймыз. Безендірудің барлығы қолмен жасалады. Көріп тұрсыздар, кәдімгі матадан, мына кірпіктерінің өздерін де қара матадан осылай ойып алып, көздің айналасына жабыстырып қоясыздар. Өте оңай әрі әдемі болып шығады, жасап көріңіздер. Міне, манекенге кигізіп, өлшеп көретін боламыз. Лентамен байлаймыз артынан. Әп әдемі маска болып шығады. Осылай өз қолдарыңызбен жасап көріңіздер. Міне, ұнаса, лайк басуды ұмытпаңыздар. Менің парақшаларыма тіркеліп, ютубтағы мастер